Қала көшелерінің жарық болуы қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, тұрғындардың өмір сүру сапасын арттырады. Жол көлік оқиғасы мен қылмыстық әрекеттер көбіне қараңғы аумақтарда болады. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев мәселені шешудің жаңа жолын ұсынды. Нәтижесінде шамдары жарқырап тұрған орталық көшелердегі модернизациялау жұмыстары тоқтатылып, оған тағайындалған қаражат шаһар шетіндегі қараңғы көшелерді жарықтандыруға бағытталды. Сыртқы жарықтандыру жұмыстарын аяқтауға 2,1 миллиард теңге бөлініп, 2020 жылдың басында 329 көшеге жарық шамдары орнатылды. Алматыны 100% жарықтандыру жұмыстары 2021 жылы толық аяқталады.